Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Білім және ғылым министрі елдегі мектеп оқушыларымен түлектерге және ата-аналарда соңғы оңырау мерекесімен құттықтады. Жалпы 2019-2020 жылға оқу жылын 4 миллионнан аса оқушымен студент қашықтан оқып аяқтады. Бас ұстаз пандемия кезінде оқуды ұйымдастыра білген ұстаздарға сабырлық танытқан ата-анаға жауапкершілікпен қараған оқушыларға алғыс айтты. Ұстаздарға деген алғысымды бір сөзбен жеткізу мүмкін емес. Сіздер қиын жағдайға қарамастан, оқушыларды білім нәрімен сусындатып, оқу барысында тынымсыз еңбек еттіңіздер. Сіздердің арқаларыңызда 4.90 толықтай қашықтан оқыту форматында өтті. Бұл біздің білім саласында бұрын соңды болмаған оқиға. Оқушыларға деген ризашылығым шексіз. Олар жауапкершілікті ата-аналармен теңдей бөлісіп, тәртіпті және алғыр бола білді. Өмірдегі ең жеңіл емтихан ОБТ ең бастысы алған беттерінен қайтпаңдар. Осылай деген министр таяуда ұлттық бірыңғай тест тапсыратын түлектерге тілеген айтты. Қажырлы еңбекпен алға қойған мақсаттан қайтпау, қателеспеуден қорықпау ғана нәтижеге жеткізеді. Қымбатты жас түлектер, сіздер Қазақстанның тарихында ғана емес, әлем тарихындағы ерекше түлексіздер. Сіздер жақсы тәжірибе жинақтап, ой түйіп, әлемді жақсартуға үлес қосасыздар деп сенемін. Сәттілік серік болсын, армандарыңызға қол жеткізіп, өмір құндылықтарын естен шығармаңыздар. Мереке құтты болсын! Биыл өңірде 15401 түлек 11-ші сыныпты бітіріп отыр. 3.90-ды дәстүрлі тәмамдап, соңғысын онлайн жүйемен түйіндеген жеткіншектерді өңір басшысы соңғы оңырау күнімен құттықтады. Ерекше форматтағы 25-ші мамырда Амандық Ғаббасұлы түлектерге жүрек жарды жылы лебізін білдірді. Құрметті жас түлектер, құрметті ұстаздар мен ата-аналар, бүгін міне облыста 15000-нан астам жас түлек мектеп бітіріп, үлкен өмір жолына аттанғалы тұр. Осы жас өркендерімізге ақ жол тілей отырып, баршаңызды бүгінгі соңғы қоңырау мерекесімен құттықтаймын. Өздеріңіз білесіздер, коронавирус індетінің таралуына байланысты елімізде биылғы оқу жылының соңғы айлары қашықтан оқыту жағдайында өтті. Соған сәйкес соңғы қоңырау мерекесін де ерекше форматта өткізіп отырмыз. Десек те, бұл балалардың білім деңгейіне, оқуға деген құштарлығына, алдағы үлкен жоспарларына ешбір бөгет бола алған жоқ. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев тапсырмасымен оқушылардың қашықтан кедергісіз білім алуына мемлекет тарапынан барлық мүмкіндік жасалды. Жұмала көтерген жүк жеңіл дегендей, облысымыздың педагог мамандары, оқушылар мен ата-аналар барлық қиындықты қажырлықпен енсеріп шықты. Баршаңызға шын жүректен ризашылығымды білдіремін. Құрметті жас түлектер, білім мәңгілік таусылмайтын қазына, сарқылмайтын байлық, білім ең мықты рухани күш, ең қарулы қуат көзі. Сондықтан оқытудың жаңа сапасына қол жеткізе отырып, бәсекеге қабілетті жеке тұлғаны тәрбиелеу бүгінгі күннің басты талабы саналады. Алдағы сынақтардан, ұлттық тестілеуден, мамандық таңдау сынынан сүрінбей өтулеріңе тілектеспін. Жаңа қадам арқашан өрлеу мен өсуге бастасын. Сендерге ақ жол, сәт сапар тілеймін, қадірлі жас түлектер. Бүгін ораза айттың екінші күні. Қуанышпен шаттыққа толы бұл мейрамда мұсылмандар ораза ұстамайды. Айтулы мереке күндері туған туыс, дос жаранмен жүздесіп, жақсы тілектер айтып, мұқтаж отбасыларға сый-сияпат жасау ләзім. Тілші бейнематериалын көрейік. Ислам дінінде кезгелген мереке ғибадатпен бастау алады. Ауызды бекітіп ашқанша, көзді ашып жұмғанша Рамазан айы да аяқталды. 30 күндік құлшылықтың 3 күндік мерекесі басталды. Алла үйінде жылдағыда иін тірескен адам жоқ.
карантиндік жағдайға байланысты айт намазы да жамағатпен оқылмады. Айт сөзі арабтың әлит сөзінен шыққан. Қайта оралу деген мағана береді. Яғни жылдан жылға айттан айтқа аман жетейік деген ниет. Осынау айтулы күні Талдықорған өңірі бойынша өкіл имам Ардақ Оразбаев жетісу жұртын мерекемен құттықтады. Құрметті жетісулықтар, бүгінгі мынау қасиетті айт мерекесімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Бүгін айт, бүгін ұлық мереке, мұсылман адамның екі үлкен мерекесі болса, соның бірі міне ораза айт. 30 күн бойы ықылас ниетімен ораза тұтқан адамдар бүгін аузын ашып, мәресәре болып, үлкен қуанышқа тап болып жатыр. Әлбетте, осындай жағдайда біздің мынау балаларымыздың да, жақындарымыздың да жүрегінде айт мерекесі сақталсын десек, осының дәрежесін дәріптеуге біз тырысуымыз керек. Ораза айт мерекесі қазақ жерінде 7-ші ғасырдан бері тойланып келеді. Сан ғасыр өтсе де мән мағанасын жоғалтпақ емес. Имамдар карантинге байланысты биылғы айт мерекесін әркім өз шаңырағында атап өткені дұрыс дейді. Сондай-ақ айт намазын мешітте өте алмаған жамағатқа 2 немесе 4 рәкағат нәпіл намазды үйде оқыса болатындығын айтады. Мұсылман жамағатына менің айтарым, осы айт намаздары мешіттерде оқылмады екен деп біз көңілімізді түсіріп, қабағымызды шытпайық. Өйткені бұл мереке, мереке болып қала береді. Яғни бұл айт намаздардың мешіттерде оқылмағандығы айт мерекесіне ешқандай нұқсан келтіре алмайды деп мен айтатын едім. Пайғамбарымыз әр қауымның өз мерекесі бар. Ораза айт пен құрбан айт бұл біздің мереке деген. Айта кетейік, биылғы құрбан айт мейрамы 70 күннен кейін, яғни шілденің 31 күні басталады. Айттан айтқа, Рамазаннан Рамазанға бас аман, бауыр бүтін жетейік. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Жаханнан бірер ақпарат. Бүгінде әлем бойынша 5 миллион 500 мыңнан аса адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 346 мың адам қайтыс болыпты. Ал 2 миллион 300 мыңға жуық науқас айығып қатарға қосылған. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Австралияның батыс шығалауында қатты дауыл тұрды. Салдарынан 50 мың үй электр жарығынсыз қалды. Жергілікті құтқару қызметінің мәліметінше бір түнде көмек сұраған тұрғындардан 360-тан астам қоңырау түскен. Табиғаттың тосын мінезі бір қатар ферма ғимараттарын зақымдап, ағаштарды құлатып тастаған. Әзірге апаттан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Италиялықтар биліктен мектептердің қайта ашылуын талап етіп жатыр. Олар білім министрлігін қоршап алып, наразылық шарасын ұйымдастырды. Елде мектеп 5-ші наурызда жабылып, оқушылар қашықтықтан білім алуға көшкен. Алайда көп баланың онлайн оқуға мүмкіндігі жоқ. Отбасылардың 40%-ында ғана компьютер бар екен. Ал 6%-ына ғаламтор қол жетімсіз. Сондықтан жұртшылық балаларының қайта мектепке барғанын қалайды. Мұнымен қоса жаңа білім ошақтарын салуға инвестиция тартылса дейді. Сонда ғана бір бөлмеде оқитын балалар саны азаяды. Ал бұл өз кезегінде жеткіншектердің қауіпсіздігін қамтамасыз етпек. Бұл талаптарға әзірге Италия үкіметі ешқандай жауап қатпады. Қытай коронавируспен келген жұмыссыздықпен күресіп жатыр. Елде 9 мың жаңа жұмыс орны ашылмақ. Ол үшін бірнеше жобалар іске қосылады. Осы жылы Қытайда 8 миллионнан аса түлек жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған. Билік олардың да екі қолына бір күрек ұстатпақ. Жастарды жұмысқа орналастыру үшін онлайн жәрмеңкелер ұйымдастырылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Алматы маңындағы бақылау өткізу бекетінде екі полицей мерт болды. Мас жүргізуші тосқауылды бұзып өтпек болған дейді тәртіп сақшылары. Алматы қалалық полиция департаментінің мәліметінше қайғылы жағдай бүгін таңғы сағат 5-тен 6 минут кеткенде болған. БМВ маркалы автокөлік Қарасай ауданы Көксай ықшам ауданындағы нөмір 4-ші бақылау өткізу бекетінің бетон қоршауына барып соғылған. Кейін соның екпінімен патрульдік көлікті соққан. Апаттан көлік ішіндегі 42 жастағы Жарас Жанғазиев пен 26 жастағы Дастан Әбдіқанов есімді полиция қызметкерлері мерт болды. Екеуінде артында жары мен балалары қалды. Ал үшінші полиция қызметкері Еркебұлан Сейдазым апат болған жерде қолына планшет алып, өткен автокөліктерді мәліметтер базасы бойынша тексеріп тұрған. Ауыр жараланып, нөмір 7-ші қалалық ауруханадағы жансақтау бөліміне түскен. 26 жастағы ол есірткі саудасына қарсы басқарманың аға жедел уәкілі әрі полиция аға лейтенанты болып қызмет өтеді. Апатқа кінәлі БМВ жүргізушісі болса қамауға алынды. Факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Әзірге осы қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.